Оралға аман есен жеттік. Қазір Ақсай қаласындамыз. Жақсылап күтіп алды кеше. Сонымен қазір магазинге ұшып келгенбіз. Кешегі стористарды дұрыстап салмадым. Османның жағдайын сұрап жатқандарға шүкір кеше бүгін құспаған. Может быть, ертең шығуы мүмкін. УЗИдің результаты келді. Тек несінде печеньда кішкене изменение бар деді, а так басқа жақтары нормально деді. Но енді қатты көп құсқаннан ондай болады депті. Сонымен тфу енді бір қасықтан тамақ жеп жатыр, одан көп берсе құсып қоюы мүмкін, сол үшін аз-аздан ғана беріп жатыр. Қайта видеомен сөйлесіп, баламмен сөйтіп отырмын, барлығы жақсы әйтеуір. Жүрегім орнында, может быть, ертең шығып қалуы мүмкін үйге мамамдар. Сол жақсы жаңалықтан сол. Қазір мен Саня деген оқырманның үйіндемін. Өте күшті қарсы алып жатыр. Алдында осыдан 2 жыл бұрын Оралға келген кезде тоже үйлерінде ет асып бізді күткен болатын. Сол кісінің үйіндемін мен. Нұртайға келіп қалдық. Саня ханым, Нұртай ағаның шаңырағына уже 2-ші рет келіп жатырмыз. Осымен осы жолы Ақсайға келіп корпоратив жүргізу бұйырыпты. Рахмет көп. Күштілеп дастархан жайып қойыпты бәрімізге. Мынаны қараңыздар, балығын қуырып күштілеп тұрып. И Гүлдария ханым, Төбелес мырзамен осы кісілердің мейрамханасында біз корпоратив жүргізетін боламыз бұйырса. Ертең бірінші күн бізде. Бүгін енді қонақ болып жатырмыз, келіп прям настроениемізді көтеріп осылай отырмыз. Көп рахмет бізді шақырғандарыңызға. Жандармен. Саня ханыммен қанша жыл болды? Әлі телефонмен сөйлесіп тұрамыз. Сол баяғыда біз корпоратив жүргізуге келген кезде үйіңізге қонаққа шақырып едіңіз. Осы залда отырғанбыз осы жерде. Сол болды как раз. Бешбармақ жасадыңыздар, потом осылай. Осы жолы манты жасап жеп, мына жерде балық қуырған күштілеп тұрып. Осылай отырмыз. Сол енді ары қарай дұрыстап таныстырып жатармыз. Покушаем, потом Яхан мені лечить етіп жатыр. Оянсам ангинам страшно, оянам тамам іс кеткен. Тамақ ішіп болғаннан кейін надо будет пососать. Ангинаңа тамағыңа сеп дейді. Мына жақта целый аптекасы бар екен. Так, сейчас ромашку растворю, горло тебе споласкивать. Қанша себу керек? 3 рет сепші прям туда прям аж. Жақындат анда, жақындат. Шетінен етіп жатыр. Сен дәрі ішпеймін дедің ғой. Мен дәрі ішпеймін. Қалай ұйықтадыңыз? Күшті ұйықтадым. Таңда ұйықтадық, бәріміз әңгіме айтты. Сағат 6-дан кете, әйел адамдар, 3 әйел адам келді ғой. 6-дан кете, таңға ма? Таңғы 6-дан кете. Алмаймын да, кіргіз алмаймын. Бізді көруге ма? Нет ее дома. Білеміз, они у вас дома, анау деп. Мен өзім таңда сағат 7-тен кете жаттым ғой. Рақаттанып жатырмын. Ұйқырам келіп, әңгіме соқтым, біраз әңгіме айттық. Ішім тарқады. Ресторан Бестауға келіңдер, жатпаңдар үйде. Ақсай деген қандай жер? Дворға шықтық, магазинге бара жатырмыз, көрейік деп. Ана жерде тура қасымызда екен ғой. Бексұлтан шыға берші, машина келіп тұр. Сити маркет деген супермаркеттер бар екен. Мобилограф менде. Мадина, мобилограф болып жүрмей жатыр. Видеоға снимать етіп. Қандайсың қазір? Әдемі. Кәдімгі Оралдан қыстың иісі шығып тұр, кәдімгі қыс қонау деген. Короче, бас киімімді барлығын алып келдім, білдім ғой, бұл жақтың суық екен. Да, у нас холодно, вообще холодно. Анда чувствуется зима всегда. Да, настоящая зима прям. Хорошая зима. Кто там смотрит, не говорит, что я олбайка, просто я такая простая. Никто так не подумает. Менің оқырмандарым, аудиториямның барлығы ауылдікі, никто нормально это. А то мне пишут, что ты не оделась, не накрасилась, майкапың қайда дейді маған. Кешке болады десеңші. Все, красоту увидите потом. Вот, осылай міне. Ақсайдағы Бестау мейрамханасына келіп қалдық. Қазір барлығы дайындалып жатыр кешкі мероприятияға, корпоративқа. Ал күні ертең 25 күні бізде бұйырса, бізде бос орындар бар. Міндетті түрде Бестау мейрамханасына Ақсай қаласында болсаңыздар, келіп бізбен бірге әдемі суретке түсіп, көңілдеріңізді көтеріп корпоратив кешін өтсем десеңіздер, онда міндетті түрде Бестау мейрамханасына төменде Гүлдария ханымның номеріне хабарласу арқылы брондасаңыздар болады. Осы жерде кездескенше ақсайлықтар баршаңызды асыға күтетін боламыз. Міне. Украшение, декор барлығы жасалынған. Мына жерде бізде дайындық полным ходом жүріп жатыр. Сол бізде бірнеше ғана сағаттар қалды, және біз бүгінгі корпоративімізді әдемі көңіл-күймен бастайық деп жатырмыз. Ал достар, енді бүгін 24 желтоқсан біз Ақсай қаласында Бестау мейрамханасындамыз. Енді Алла қаласа ертең 25 желтоқсанға осы Бестау мейрамханасында санаулы орында қалған екен. Менің құрметті ақсайлық оқырмандарым құр қалмай осы керемет Бестау мейрамханасындағы жаңа жыл мерекесіне ертеңгі күнге жазылып үлгеріңіздер. Басшыларыңызды осы
керемет мейрамханада жаңа жылдық кештерді бірге қарсы алуға шақырамын. 25 желтоқсан аздаған орындар ғана қалды. Төменге администратордың номерін қалдырып кетемін, хабарласып, тезірек брондап үлгеріңіздер. Күні ертең сіздермен жаңа жылдық кеште жолыққанша. Қалыңыз қалай, Абылайхан? Жақсы, Аллаға шүкір, әдемі. Өздеріңізде? Жақсы. Абылайхан, сіз өзіңізге жаңа жылға қандай сыйлық қалар едіңіз? Сыйлық па? Негізі үйге келін қалар едім ше. Бір бұйырып, бір кездесіп қалса, бір болмаса жасымен кішкене ақыл тоқтатса, дұрыс әңгіме айтса бүгін. Ұстап өшеден қостасып кетсек деген үміттемін. Сол? Әлі де үміттісіз ба негізі қыздан? Білмеймін, бір көңілдеріңіз қалғандай сөйледіңіздер ғой ше. Бірақ көп қолдаушыларым қолдап жатқан жоқ Жасминді. Бірақ білмеймін ше, мен қыз баласын сыртта қолдаймын, іште мені былай айтады. Неге олай болып жатырмын? Өзім түрім сондай ма? Сыртта басқаша негізде сөйлейді бәрі, бірақ іште басқаша. Ужас. Мені ужас. Ужас болып жатыр сондай өзі өмірім ше, соңғы кезде. Солай. Бүгін қалай істеймін? Керемет. Қызыл болып тұрмын, қызыл носкимен. О, носки. Ой, мына обувьті да өлтіріп қойыпсыз. Ақмарал мынаны ше, бүйтіп нежно бұрайсың ғой, хорошо, сындырып жібермейсің. Аккуратно ұсташы аға, бүйтіп күшіңді қатты не істемейсің. Мына біткен кезде де. Любой есікті ашқан кезде ручкасын жылы болмашы. Дұрыс қой, мен кіріп бара жатырмын ғой. Екеуміз андай бір ауылдан келген апа мен ата сияқты отырмыз. Мен мына жерге бірінші рет келіп жатырмын. Мак дейді. Мына кісі қарны деген ашып, өліп, мені жеп қойайын деп отыр ғой. Татавой ше. Өзім настроение жоқ болып шығып едім ше. Бүгін Тимамен өсек айтасыңдар деді ма? Мен ешқашан өсек айтпағам ше о баламен. Кіммен болса да. Жалпы просто сол тамақ ішуге келдік өшім айтқан кезде. Мына кісі қарны тоқ болса, тыныш жүреді да негізінде. Мынаны көріп, қазір мына жерде көріп тұрсың ба? Мынаны көріп тұрсың ба? Жеп қойайын деп тұр ғой жерде. Мені жеп. Осы жерге тоқтайсың енді.